İnternasyonaldık borışın ödeu kerektegin ökmettin ökünüştü oranının arkasında endi gana 18'ge tolgan bozbalılar Ауған жерінің топырағын басып дәмін татты. Ауған жерінде бір жыл 7 ай соғыс өртін көзбен көріп келгендердің бірі жерлесіміз Төлеген Қанышев. 18 жасында әскер қатарына шақырылған ол әуелі 6 ай бойы Ашхабад қаласында оқу-жаттығу курсынан өтіп, кейін Ауғанстанның Ташқорған шаһарына жіберіледі. Ауғанстанның Ташқорған провинциясында сержант қызмет атқардым. Қабулында да болдық. Мынау операция дейді ғой, екі операцияға қатыстым. Мен біреу дивизионный операция дейді, сол жерде көп араладық. Шиндан, көп жерде Файзабад, нелердің бәрін көрдік. Енді мен нақты болған жерім, мен жаңа айттым ғой, Ташқорған қаласы деп. Ол енді бізге ұмытылмайтын жара ғой енді. Біз заманға айтқанмен өзі біз көзімізбен көрдік, орынылып шайт болған. Қаршында жас азаматтар, қанша азаматтар кетті қатарымыздан. Енді ол жүрекке салынған жара деп ойлаймын. Жат елдегі майданнан аман-есен оралған Төлеген Жансұлтанұлы 10 жылға созылған қырғи-қабақ соғыста қарулас жолдастарын еске алып, осынша уақыт өтсе де қырғын салған жара жазылар емес дейді. Өзгелер сынды кеудесі төс белгілерге толмаса да, соғыстан аман оралғанын тағдырдың басты сыйы ретінде санайды. Маған ыстығы мынау Ауғанстаннан келген осы мынау несі, сосын мынау биыл берілді мынау енді қарамайор дейді ғой. Биыл 7 майда мынау Қазақстанның қарулы күштерінің күні ғой. Сол күнге қарсы ол кісіге халық қаһарманы атағын берейін деп жатыр. Енді соған бір қатыссақ па деген неміз бар. Биыл енді көп шаралар нетіліп жатыр. Сосын мынау біздің қалалық Ауғандық советінің төрағасы Рысбаев Санат деген азамат былтырдан бері осы 2 жыл болды сол Санат жаңа төрағалық еткеннен бері бізге мына санаторный курортный дейді соған ақша бөлінді сосын мынау тіс протезирование дейді ғой тіске тіс салуға оған ақша бөлініп нетіп жатыр енді биыл неткенде ана мұны қалалық әкімнің қабылдауында болған екен мынау Ауғандық біздің саябақта биыл жасыл ішіндегі ана отырғызылған ағаштар уже көбі ескі ағаштар солардың орнына биыл жасылдандырамыз деп жатыр соған атсалсамыз. Соғыстан оралған соң Екібастұз қаласындағы құрылыс жұмыстарына араласқан. Кейін Богатыр көмір серіктестігіне жол жөндеуші қызметіне кірісіп, 29 жыл бойы сол еңбекті абыройлы атқарып жүр. Қазіргі таңда 3 қыз, 1 ұл тәрбиелеп, немерелерінің қызығына бөленуде. 4 бала бар, Алланың берген. 3 қыз, 1 ұл. 4-ұлы да аяқтанған. 3 қызым жоғарғы білімді, ұлым техникумды бітіріп, қазір анау Промаш дейді ғой, сонда темір жонушы болып істейді, темір міне токарь деген мамандығымен. Уже өздерінің семьялары бар. Енді ол қыздан 9 немере жиен көріп отырмыз. 6 жиен, 3 немере Алланың берген бүгінгі дейін. Өмірінің өлшеулі бір бөлігін, жалындаған жастық шағының жартысын оқ пен от ортасында өткізіп, елге аманса оралып, туған жермен қауышқан майдангер ағаларымызбен кездесіп, сұхбат жүргізу біз үшін бір мәрте.